Ассаламу алейкум, телекөрермендер, ТК 42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Прокуратура қаңтар оқиғасына қатысқандарды азаптаған құқық қорғау органдарының 15 қызметкері күдікке ілініп отырғанын хабарлайды. Елорда дүкендерінде 10 миллион теңге айналымы бар заңсыз терминалдар орнатылған. Прокуратура қаңтар оқиғасына қатысқандарды азаптаған құқық қорғау органдарының 15 қызметкері күдікке ілініп отырғанын хабарлайды. Оның 9-ы қамауға алынған. Бұл жайында бас прокурордың орынбасары Әсет Шындалиев мәжілісінің дәлізінде берген сұхбатында айтты. Оның айтуынша, қаңтар трагедиясы кезінде 232 адам қаза болса, түрмедегі азаптаулардан 9 адам көз жұмған. Қаралы қаңтар трагедиясына қатысқандар бойынша тергеуісі әлі де жалғасуда. Оқиғаның орын алғанына 6 ай болды, прокуратура әлі күнге дейін қаза болғандардың аты жөнін ашық жарияламай отыр. Олардың неден қандай жағдайда көз жұмғанын анықтап бірақ жарияламақ. Өздеріңізге мәлім, қаңтар оқиғасында бейбіт шеруге шыққандар ғана емес, мемлекеттік төңкеріс жасамақшы болған лаңкестер де болды. Еліміздің түкпір-түкпірінде орын алған жаппай тәртіпсіздіктер барысында ғимараттар өртеліп, қаншама кәсіпкерлік нысандар қиратылды. Прокуратура қаңтар оқиғасы барысында 232 адам қаза тапқанын мәлімдеп отыр. Ал қаңтар оқиғасына қатысты деп ұсталғандардың ішінде түрмедегі азаптаулардан 6 адам көз жұмған. Сонда жалпы 238 адам қаза болып отыр. 232 адам. Біздің дәлел бойынша 232 қаңтар оқиғасы анау азаптаудан. Қаңтар оқиғасынан кейін азаптау фактілері бойынша құқық қорғау органдарының 15 қызметкері күдікке ілінді. Қазір оның 9-ы қамауда. Азаптау бойынша бүкіл 15 адам күдікті деп танылған. Азаптау істер бойынша 15 адам, 19 адамы қазір қамауда. Кімдер? 9-ы, иә. 9-ы. 8 адам КМБ-ден, 1 адам полициядан. Ал қалғандары бостандықта, оларға ел аумағынан шығуға тыйым салынған. Әсет Шындалиев тергеу әлі жүріп жатқанын айтады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Ауыл шаруашылық саласында қордаланған проблема баршылық. Шаруаларға берілетін субсидия, жеңілдетілген несие аясындағы келеңсіздіктер. Ауыл шаруашылық өнімдеріне сұранысты арттыру, қант өндірісінің шикізатқа тәуелділігін төмендету, ет комбинатын салу, ауыл халқын жайылыммен қамту. Дізе берсек, ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкеевтің атқарып жатқан ісіне қатысты сұрақ та көп. Бүгін министр ауыл шаруашылығына қатысты депутаттық сауалға жауап беру үшін мәжіліске келген еді. Қазақстанда соңғы 5 жылда ауыл шаруашылық саласында 960 жемқорлық қылмысы тіркелсе, оның жартысы субсидияны жымқыруға қатысты болып отыр. Яғни ауыл шаруашылығына бөлінген мемлекеттік қолдау ретіндегі субсидияның негізсіз жұмсалу фактілері орын алды. Ауыл шаруашылық өнімін өндіруге алған субсидияны мүлдем басқа мақсатқа пайдаланған деректер де жоқ емес. Қазақстанда 5 жыл ішінде субсидияға 2 триллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Мәжіліс депутаттарының алдына келген ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкеевке сұрақ көп болды. Қант бағасына отандық шикізатты қолданбай сырттан әкелінетін қант құрағын пайдалануда әсер етіп отыр дейді депутаттар. Өздеріңізге мәлім, ел ішінде тұтынатын қантты 10% ғана отандық, қалғаны шетелден әкелінеді. Ал мал өсіріп отырған шаруалар үшін оның етін өткізетін комбинаттар жоқ дейді мәжілісмендер. Ауылдықтардың басты проблемасына айналған жайылым жерлермен қамтуда айтылды. Негерек мәжілісмендер қолына түскен министрге ауыл шаруашылық саласында қордаланған бүкіл мәселе бойынша сұрақтарын қарша жаудырып, әбден сынады. Ал ауруын жасырған ажалынан бұрын өледі демекші, үкіметті инфляцияның шынайы көрсеткішін жасырып отыр деп кінәлады. Россияның бюджеті профицит 16% инфляцияны признают. Европаның дамыған елдері 20% инфляцияны признают. Біздің қазақтың үкіметі керемет 8% дейді. Долларды ұстаймыз деп бюджеттен ақшаны жығат етеміз. Содан кейін барып қымбаттап кетпесін деп жаңағы бағаны ұстаймыз. Бізде бүйерде кәрі құрып жатқан біздің производствоны өлтіріп жатырмыз. Ар шетінде ауыл шаруашылығын өлтіріп жатырмыз. Елдегі азық-түлік бағасының жаппай қымбаттауына да ауыл шаруашылық саласындағы жүйесіздік себеп дейді депутаттар. Қазір қымбатшылықтың барлығы қайда? Базарда емес. Ол қымбатшылықтың барлығы мен шөлейм, ана егіз даласында шешу керек. Еккен кезде соларға жағдай жасасақ арзандау болар еді. Өзі басқарып отырған салаға қатысты сыни сұрақтар мен ұсыныстарды тыңдаған ауыл шаруашылық министрі де жауапсыз қалмады. Бәрі жаман болды, дұрыс жасау деген дұрыс емес қой енді. Қазір бәріміз талқылап, мынау жұмыс тобында тиімді модельді шығарайық. Сол үшін президентте де тапсырма берді, фермерлермен ақылдасып дұрыс жүйе келсін. Парламент мәжілісінің 7-ші сессиясының соңғы жалпы отырысын өткізген депутаттар ертең сессия жұмысы аяқталған соң өңірлерге барып, одан әрі 2 айға каникулға шығады.
Палата төрағасы депутаттарға аймақтарға барып, халықтың арыз-шағымын тыңдап қана қоймай, мәселені шешкенше жүріңдер деп бұйырды. Тек қана сұрақтарға жауап бермей, біз нақты істермен де көмектесуіміз керек осы мәселелер бойынша. Барғаннан кейін шешу керек, шешуге жұмыс жасау керек. Депутаттар шығып өңірлерге, сол мәселені шешкенше соның соңында жүр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Елорда дүкендерінде 10 миллион теңге айналымы бар заңсыз терминалдар орнатылған. Рұқсат беру құжаттарынсыз ойын терминалдарын орнатып, заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру фактісі бойынша екі азаматқа қатысты қылмыстық іс қаралып аяқталды. Заңсыз айналымнан Елорда дүкендерінде орналасқан 800 мың теңге сомасында ақша қаражаты бар 23 ойын терминалы тәркіленген. Жалпы ойын автоматтарына түскен заңсыз кіріс сомасы 10 миллион 216 мың теңгені құрап отыр. Күдіктілерге мүлкі тәркілену және 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Сондай-ақ заңсыз ойын бизнесі мақсатында үй-жайлар берген үшін қылмыстық жауапкершілік туралы еске саламыз. Егер сіздің үйіңізде, ауданыңызда орналасқан заңсыз ойын мекемелері туралы ақпарат болса, тексеру және заң бұзушыларға шара қолдану үшін агенттіктің сенім телефонына хабарласыңыз. Елдегі цифрландырудың дамуымен қатар қай сала болмасын электронды төлем жасау қарқыналығына жасырын емес. Ұлттық банк өкілдері купюраларды қолдан жасау деректері анағұрлым азайғанын айтады. Дей тұрғанмен 2021 жылы 1 миллиард теңгеден астам сомада 519, ал ағымдағы жылдың 5 айында 116 жалған купюра анықталып тәркіленген. Қаржы мониторинг агенттігі Шымкент қаласы бойынша аумақтық департаменті аса ірі мөлшерде номиналы 100 доллар банкноттардан 9300 ақш доллары және психотроптық заттарды сату фактісі бойынша қылмыстық істі аяқтап сотқа жіберді. Күдіктіге қатысты қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс сотта қаралуда. Жалғастырамыз, алда көретіндеріңіз. Атырауда шағалалар жаппай қырылып жатыр. Оралда электр желілеріндегі ақауларды ретке келтіру барысында орын алған жарылыстан екі адам зардап шекті. Орал қаласында санитарлық мамандар көкөністер мен бақша өнімдерінің құрамындағы нитрат мөлшерін тексеріп жатыр. Ақтөбеде құрдымға кеткен 4 бірдей қаржы пирамидасын құрған алаяқтар қылмыстық жауапкершіліктен жалтаруы мүмкін деп қауіптенуде тұрғындар. Выгодный займ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Гарант 24 Ломбард, Эстейт Ломбард және Нұр Али Капитал күмәнді ұйымдардың құрылтайшыларына қатысты маңызды іс сотта бір жылдан бері қаралып келеді. Жәбірленуші тараптың наразылығын тілшіміз тарқатсын. Қаржылық пирамидаға сеніп, сан соғып қалған салымшылар еліміздің түкпір-түкпірінен Ақтөбеге жиналды. Даулы оқиға бойынша жиын ашық режимде өтті. Жәбірленушілердің көптігі соншалық тіпті сот залында ине шаншары орын болмады. Алаяқтардың әрекетінен 17 мың қазақстандық зардап шеккен, ал олардың жалпы шығыны 30 миллиард теңгені құрады. Атышулы іс бойынша барлығы 48 адам қамауға алынған. Дегенмен жәбірленушілер күдіктілер жазадан құтылып кете ме деп қауіптенеді. Осы 2 жыл бұрын біздерде осы үйімді сатып, соның ақшасын осы Гарант 24 ломбардына салып жіберген. Бір айға салып, сол бір ай ақшасын да алмастан сол жаңағы организация жабылып қалды. 2 жылдың ішінде жүрміз осылай. Соттың соңында, ДВД-ның соңында Тоқаевқа дейін шықтық. Өз басым 4500 адамның қолын жинадым осы Ақтөбе облысы бойынша. Салымшылардың айтуынша, оларға атпасындай алтын уәде етілген. Бірақ ақыр соңында қаржылық пирамидалар құлап, алданғандардың көбі өз-өзіне қол жұмсапты. Тергеу барысы бір жыл бұрын басталып, 31-ші сотталушыға келгенде жазалау процесі кенеттен өзгертілген. Соттың қаулысымен 31 сотталушыға қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы қылмыстық істің мәні бойынша қарағанға дейін үйқамақ түріндегі бұлтартпау шарасына өзгертілді. Сотталушылардың оның ішінде басқа өңірлерде тұратындарын санын ескере отырып, сондай-ақ сотталушылардың тиісті мінез-құлығын қамтамасыз ету мақсатында сот Ақтөбе облысының әкімдігі берген тұрғын үйді үйқамақта ұстау орны деп айқындады. Үйқамақ қалу мәжбүрлі түрде жүзеге асырылды дейді сот орындаушылары. Айта кетейік, сотталушылар әкімдігі ұсынған пәтерлерге орналастырылды. Қылмыстық іс сағызша созылып, қала ішіндегі УК 168-3 орналастыру колониясына өтеді. Атышулы іс бойынша күдіктілер айыбы дәлелденсе, үкім бір айдан кейін жариялануы тиіс. Жақсылық Зейнешев, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдай Бергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Атырауда шағала қырылып жатыр. Қашаған кен орнының жасанды екі аралы мен Ақжайық резерват аумағында 1000-нан астам үлкен қарқылдақ, 1200-ден астам қылаң қарабас шағала және
300 өгіз шағаласының өліксесі табылған. Аталған түрлердің ішінде қылан қарабас шағала Қазақстанның қызыл кітабына енген құстардың бірі. Бес құстан оның ішінде 3 қылан қарабас шағаладан және 2 өгіз шағаладан ішкі құрылыстарының сынамасы алынып, сараптамаға жолданды. Қазір инспекторлар өліксейлерді жинап, өрте жұмыстарын қолға алған. Ал комиссияның тексеріс қорытындысы алдағы 3 күнде белгілі болады. Шағаланың қырылуы көршілес Ресей Федерациясында да орын алып жатыр дейді мамандар. Қазіргі күнде сараптаманың қорытындысын күтеміз. Бірақ оған қарамастан қазіргі күзгі маусымға бірінші шілдеден ашылатын аңшылық маусымды уақытша тоқтатып қойып тұрып, бүгін түнде неден ұлттық ірілентілік орталықтан лаборатория ветеринарлық содан мамандар келіп жатыр. Облыс бойынша түгел құстардан не аламыз, сараптамалар аламыз. Соның қорытындысы бойынша нақты ақпараттар шешіледі. Оралда электр желілеріндегі ақауларды ретке келтіру барысында орын алған жарылыстан 2 адам зардап шекті. Оқиға 28 маусым күні Сашаған кентіндегі Мүңкейұлы көшесінде орналасқан 83-1 тұрғын үйінің ауласында орын алған. Жұмысшылар әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Маусым айының 27-ші жұлдызында электр желілеріндегі ақау салдарынан Зашаған кентіндегі 4 электр трансформаторы сөніп, Мүңкейұлы көшесі бойындағы бірнеше тұрғын үй, мектеп және емхана жарықсыз қалды. 28-ші маусым күні аталған ақауды ретке келтіру жұмыстары барысында электр сымдары орналасқан шұңқырда жарылыс орын алып, 2 жұмысшы зардап шекті. Олар әртүрлі дене күйіктерімен облыстық көпбейінді ауруханаға жеткізілді. Один данный момент находится у нас. 28-ші маусым күні ауруханамызға дене күйігімен 2 науқас келіп түсті. Олардың біреуінің жағдайы қалыпты, ал екіншісінің бетін, қолын, кеуде тұстарын жалпы айтқанда денесінің 60%-ын тоқ соғу салдарынан күйік шалған. Ал жарылыстың орын алуына не себеп болғаны әлі белгісіз. Қазіргі таңда арнайы тергеу жұмыстары басталып, комиссия өз жұмысына кірісті. Производился ремонт кабельной линии. Электр желілерін ретке келтіру барысында арнайы шұңқырлар қазылған болатын. Жарылыс жұмысшылар сол шұңқыр ішіне түскен кезде орын алды. Ал оның не себепті болғанын әзірге білмейміз. Себеп салдары тек арнайы комиссияның тексеру жұмыстарынан кейін белгілі болады. Қазіргі таңда 2 науқас та тиісті ем шараларды алып жатыр. Жансақтау бөлімде жатқан ер адам жағдайы тұрақталған соң ортақ палатаға ауыстырылатын болады. Юрнур Изимов, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында күні бүгінге дейін 5 адамның ажалы судан келді. Суға батқан марқұмдардың 2-і бала. Бұл туралы төтенше жағдай департаменті хабарлады. Өзен көлдерде суға кету дерегінің алдын алу үшін қандай іс-шаралар қабылданып жатыр? Толығырақ келесі сюжетте. Жаз басталса болды, облыста суға бату деректері тіркеледі. Күні бүгінге дейін 5 адам қайтыс болыпты, оның 2-і бала. Өткен жылы осы уақытта 21 азаматтың өмірі қиылған. Адамдардың суға батып ажал құшуына себеп көп. Суға шомылған адамдардың көбі қауіпсіздік шараларын естен шығарып, баланы көзден таса қылып, өзен көлге түсуге қорықпай қараусыз жібереді. Су айдындарының қауіпті учаскелерінде 343 тыйым салу белгісі және 77 ақпарат стенд орнатылған. Облыс аумағында 19 белгіленген жағалау бар. Аталмыш жағалаулар заң талаптары бойынша жабдықталуы тиіс. Жағалауларда құтқарушылар жұмыс істеуі шарт. Жекеменшік жағажайларда қызмет жасайтын құтқарушылар арнайы оқып жаттығады. 2022 жылы жағдай бойынша облыс аумағында 19 жағажай жабдықталған және жұмыс істейді. Осы жағажайлардағы қауіпсіздікті төтенше жағдайлар департаментінде оқудан өткен 44 дайындалған жасақ құтқарушылар қамтамасыз етеді. Шомылу кезінде төтенше жағдайларға ден қою үшін 72 құтқарушы, 22 жүзу құралы және патрульдеу үшін 15 автомобиль дайындалады. Ал жабдықталмаған орындарда суға түскен жандар жауапқа тартылмақ. Төтеншіліктер полиция қызметкерлерімен бірге бекітілмеген жағалауларда рейд ұйымдастырады. Осы рейд барысында 14 адамға ескерту беріліпті. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында санитарлық мамандар көкөністер мен бақша өнімдерінің құрамындағы нитрат мөлшерін тексеріп жатыр. Мамандар барлық базар мен сауда нүктелерінде саттыққа шығарылған тауарларды назардан тыс қалдырмауда. Әзірге ешбір көкөністе нитраттың көп мөлшері анықталмапты. Айта кетейік, халық дәруменге бай деп тұтынатын жеміс көкөніс құрамындағы нитраттың денсаулыққа зияны көп. Ұлттық сараптама орталығы мамандармен бірлесе отырып, базарларда, Орал қаласында базарларда және уақытша сауда саттық нүктелерде қауіпсіз тағам таңда атты акциясы өткізіліп жатыр. Акция барысында сынамаларды алып, экспресс метод, экспресс әдісі арқылы нитраттың деңгейін анықталатын болады.
Урал көшелері гүлдене бастады. Бұл жұмысқа қазынадан 3 жылға 5 миллиард 500 миллион теңге қаражат бөлінген. Мемлекеттік сатып алу конкурсының жеңімпазы Жасыл қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жаңа мердігер жуырда жұмысқа кірісті. Еліміздегі ең жасыл қала мәртебесіне ие болған көрікті шаһарда тазалық мәселесі басты назарда. Бүгінгі таңда саябақтар тазартылып, гүлзарлар қалпына келтіріліп жатыр. Бірінші болып Жеңіс саябағының маңында гүл өскіндері егілді. Сәуір айында оралдықтар жалпы сенбілікке шығып 46 мың тонна қаладан гүл қоқыс шығарды. Енді шаһар аумағындағы барлық гүлзарлар мен тынымбақтарда гүл егу шаралары басталып кетті. Орал қаласының гүлдендіру шаралары енді қолға алына бастады. Өздеріңізге белгілі, бұған дейін 2 жыл қатарынан қаланы көгалдандыру ісімен айналысқан компания өз жауапкершілігін дұрыс орындамау себепті қала тұрғындарынан көптеген арыз шағымдарды ала бастады. Сол себепті бұл компания жозықсыз деп танылып, биыл қайтадан сатып алу конкурсы ұйымдастырылды. Енді нәтижені өздеріңіз көріп тұрсыздар. Оңтүстік Қазақстан облысынан ұтқан компания қаланы абаттандыру шараларын ерекше қолға алына бастады. Мәселен, атап айтатын болсақ, қаладағы 40 гүлзарда гүл егу шаралары басқаша бағытта жүзеге асырылады. Нақты айтатын болсақ, топырақтары қайтадан ауыстырылады, яғни 10 мың шаршы жердің қарашірігі қайтадан ауыстырылады. Кейін гүл егу шаралары осындай ерекше форматта жүзеге асырылады. Сонымен қатар техникалық ерекшелікте көрсетілген эскиздік ұсыну қажет болды. Бүгінгі таңда мекеме 44 гүлзардың эскизін ұсынып, жұмыстар соған сәйкес жүргізілуде. Жасыл қала компаниясында бірнеше бригадада 40-тан аса адам еңбек етеді. Тағы бір айта кететін ерекшелік, биылғы жылы тамшылап суару әдісі қолға алыныпты. Яғни гүлзарлардағы гүлдер тәулік бойы тамшылап суару әдісі арқылы өсіріледі. Ал ескерткіштің маңындағы гүлзарлар шырай гүл, сальвия, барқыт гүлдермен безендіріледі. Ол өңірдің ауа-райына бейімделген гүл сұрыптары. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Қазақстан халық ассамблеясының 26-шы сессиясы өтті. Халық бірлігі бұл жаңарған Қазақстанның негізі деген тақырыпты ту еткен алқалы жиынға өңір басшысы Ғали Есқалиев, облыстық мәслихат депутаттары, этномәдени бірлестіктер және ассамблеяның аймақтағы өкілдері қатысты. Ассамблея этносаралық келісімді қоғамдағы толеранттылықты және халық бірлігін одан әрі нығайту үшін үлкен септігін тигізіп келеді. Сессияда сөз алған облыс әкімі Ғали Есқалиев ассамблея мүшелеріне үлкен істердің басында жүргендер үшін шын жүректен алғысын білдіріп, президент бастамасымен алға қойылған жоспарды жүзеге асыруға шақырды. Сессия отырысында Батыс Қазақстан облысы атынан ұлттық құрылтайға қатысып, жауапты іс атқарып келген Бауыржан Ғұбайдуллиннің баяндамасы тыңдалды. Қазақстандық және қазақ халқының зиялы қауымының арасында ұлттық тарих, мың өліп мың тірілген Қазақстан, қазақ халқының тарихын түгендеу, біріздендіру, бірізге түсіру жөнінде жиі айтылады. Бұл мәселеге де мемлекет басшысы өзінің ұлттық құрылтайдағы баяндамасында тоқталды. Қасым-Жомарт Кемелұлының өзінің айтуы бойынша қазақ халқының қасіретті тарихын, қасиетті тарихын бір жола жүйелеу, бір жола біріздендіру мақсатында академиялық еңбек дайындалып жатқан көрінеді. Осы мәселе бойынша жақында мемлекеттік кеңесші Ерлан Карин тарихшы ғалымдарының қоғам қайраткерлерімен келелі кеңес өткізді. Өкінішке орай біздің қоғамда мәселенің мәнісіне бармай өңешін жыртып өзегіреу белең алып тұр. Ассамблея сессиясында президенттің 5 әлеуметтік бастамасын жан жақты айтылды. Сессияға қатысқан өзге ұлт өкілдері еліміздің бірлігін сақтауда татулықтың маңыздылығына тоқталды. Менің ата бабаларым қазақ жеріне осыдан 70 жыл бұрын табан тіреген. Сол уақыттан бері біз бейбіт күнде өмір сүріп келеміз. Ұрпағымыздың болашағы үшін қорықпаймыз. Алайда көршілес ел мен Украина арасындағы ұрыс ойландырмай қоймайды. Сол себепті біртұтас ел екенімізді әлемге паш ету жолында біз бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып татулықты ту етуіміз қажет. Бұдан бөлек сессияда жаңа Қазақстанды құруда атқарылуы тиіс маңызды істер туралы баяндамалар оқылды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Сүйінші жаңалық. Нұрсұлтан қаласында өткен халықаралық бала шабыты конкурсында Орал қаласының Асан Тайманов атындағы нөмірі 34-ші мектеп гимназиясының шұғыла би ансамблінің қызғалдақтары жүлделі орындарға ие болды. Балалар жылында балдырғандарға арналған мүмкіндік көп. Өнерлі бүлдіршіндердің өрісін кеңейту мақсатында қалалық, облыстық, республикалық деңгейде түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Солардың бірі және бірегейі бала шабыты конкурсы. Еліміздің бас қаласы
Астанамыз, Нұрсұлтан қаласында өткен халықаралық балалық фестивалінде. Үш топпен бардық фестиваліне. Үш топында жақсы жоғары деңгейде өнер көрсетіп қайтты. Барлығы 56 оқушы қатысты. Шығылаби ансамблінің атынан. Сайысқа аттанған үш топта жоғары нәтиже көрсете білді. Батыл жүрек және катиатия топтары бірінші орынды еленсе, Маша тобы мерейімізді үстем етіп басшылдан еншіледі. Біз Нұрсұлтан қаласына барып, халықаралық бала шабыты конкурсына байқауына қатысып, басшылдеге ие болдық. Біз қатты риза болдық. Бізде деген көп деген қобалжулар болды. Біз ата-аналарға және де жетекшіміз Сүндетова Гүлсімай Рахымғалиевнаға көп деген алғысымыз шексіз. Жарыстың мақсаты балалардың қазақ биіне деген қызығушылығын арттырып, болашағына жол ашу дейді жетекшілер. Барша бүлдіршіндерді жеңістерімен құттықтаймыз. Алар асулары мен бағындыра белестері көп болсын. Жақсылық Зинеш, Олег Писаренко, Мирулат Шагипаров, ТДК42 телеарнасы. Орал қаласында ойнайықта ойлайық атты қалалық шахмат турнирі өтті. Байқауда 5 жастан 16 жасқа дейінгі балалар бақ сынап, өз мықтыларын сынға салды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев шахмат федерациясының өкілдерімен кездесу барысында балалар арасында шахматты дамыту туралы айтқан болатын. Сонымен қоса президент мектеп бағдарламасына шахматты факультативтік пән ретінде қосу туралы ұсыныстарды қолдады. Осыған орай жазғы демалыс кезінде балалардың шахматқа деген қызығушылығын арттыру мақсатында турнир өткізілді. Сайысымыз, яғни турнирдің басты ерекшелігі бұл ашық аспан аясында, яғни мына қала тұрғындары, қаладағы мына орталық алаңдағы тұрғындар көрсін, шахматтың өрісін кеңейту, көріп қызығушылығы одан сайын артсын деген мақсатта ашық аспан аясында сыртта, яғни ашық алаңда өткізіп жатырмыз. Турнирде 5 жастан 16 жасқа дейінгі арт спорт бағдарламасының жас шахматшылары әртүрлі қосымша үйірмелерден 63 оқушы бақ сынады. Турнир бір күнге жоспарланыпты. Жарысқа қатысушылар ұйымдастырушылардың Instagram әлеуметтік желісіндегі ресми парақшасы арқылы тіркеуден өткен. Мектеп оқушылары арасында қалалық турнир өтіп жатыр. Бұндағы негізгі мақсат балалардың логикалық ойлау қабілетін, қызығушылығын дамыту, ой өрісін кеңіту. Мен өзім 15 оқушы әкеліп тұрмын мектептен тыс жұмыс орталығының. Қалалық нөмірі 2-ші мектептің қолдауымен өткізілген бұл шараны дәстүрге айналдыру жоспарда бар, дейді ұйымдастырушылар. Телефонға телміркен, жалғандыққа сендірткен батыстың идеологиясына ем бермей, балаңыздың білгір болу үшін шахмат ойнауды үйреткеніңіз абзал. Ойы түзу баладан ойлы басшының шығатыны белгілі. Жақсылық Зинеш, Мирулат Шагипаров, ТДК42 телеарнасы. Бұл мұқасан, ол белсенді, күнде таңертең жүгіреді, дене шынықтыру жаттығуларын жасайды. Ал бұл Арсен, ол аз қозғалады және көп уақытын компьютер мен теледидар алдында өткізуді қалайды. Аз қозғалысты өмір салты, зиянды тағам, қан қысымының жоғары болуы, темекі шегу, ішімдікке салыну, қан айналымы ауруына және қан диабетіне әкеп соқтырады. Сізге инфаркт, инсульт, диабеттің қажеті не? Дұрыс шешім қабылда және жарқын болашаққа қадам жаса. Түндер қысқарды, сондықтан ұйқы жақсырақ болуы керек. Арматек және Райтон компанияларының ыңғайлы матрастары мен жастықтары ғана сізге күні бойы күш беретін сиқырлы ұйқы сыйлай алады. Сіздерді Гагарин көшесі 2-3, Квант сауда кешені 1-ші қабат және Сырымдатов көшесі 28-2, Твой дом Квант сауда орталығы 3-ші қабатта күтеміз. Пешеход жаңа супермаркеті жоғары сапалы өндірушілер тікелей жеткізген өнімдер мен тұрмыстық химия өнімдерін төмен бағамен ұсынады. Бізде әрқашан жаңа өнімдер түсімі. Сіздерді келесі мекенжайлар бойынша күтеміз. Деркөл кенті, Сергей Лазы көшесі 14А, Ньюсупов көшесі 5, Шаған жағалау ауданы, Есенжанова көшесі 34, Мұнай база аялдамасы, Қайрат Жұмағалиев көшесі 16Б, Киров аялдамасы, Мичурин ауылы, Магистральный көшесі 1А, Әбілхайыр хан даңғылы 2-11, Шанс дүкені. Арна тілшілерінің бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.
ауа райы болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады. Болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады.